Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге құрамы көп затты қажет етпейтін балаларыңыз торт сұраған кезде бар жоғы жарты сағатта дайындап бере қоятын, өте нәзік болып шығатын торттың рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 4 жұмыртқамызды жарып, оның үстіне қант қосып, жай ғана венчиктің көмегімен жақсылап әппақ болып, екеуі көпіргенше араластырып алатын боламыз. Және бізге ешқандай таразының қажеті жоқ. Осындай бір бокалдың көмегімен ғана барлығын жасайтын боламыз. Бір бокал қант қосып, жақсылап араластырғаннан кейін, оның үстінен 2 шай қасық разрыхитель қосамыз. Және де 1,5 жаңағы дәл қант салған бокалмен 1,5 бокал ұнымызды салып аламыз. Міндетті түрде ситадан өткізіп салыңыздар. Ұнды барлығын бірден салып жібермеңіздер, 2-ге немесе 3-ке бөліп салсаңыздар, араластыруға оңай болады, және де арасында ешқандай іртіктері қалмайтын болады. Осылай барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін, кез келген форманы алып, астын осылай сары маймен кішкене майлап жібереміз де, біздің массамызды құйып, духовкамызды алдын ала міндетті түрде қыздырып аламыз. Және де қызып тұрған пеште 180 градуста 35 минут шамасында пісіріп аламыз. Піскенін міндетті түрде шпажка немесе зубочистка тығып білсеңіздер болады. Егер құрғақ шыққан болса, біздің пирогымыз пісті деген сөз. Енді кезекте кремімізді дайындап алатын боламыз. Ол үшін газге қоятын ыдысымызға 3 ас қасық ұн, 2 ас қасық кукуруз крахмалын және де жарты бокал қантымызды салып, оның үстінен 500 мл сүтімізді салып, осылай араластыра отыра салыңыздар. Осылай барлығы бірлігі араластырғаннан кейін газге қоямыз да, астын қатты баяу қылмай, кішкене орташа отқа қойып, тоқтаусыз араластырып тұрамыз. Бұл бізде заварной крем болады. Осылай араластыра берсеңіздер, өзі кішкене бір 7 минут шамасында осылай қойылғаннан кейін астын өшіреміз де, 100 грамм сармайымызды алдын ала дайындап қоямыз. Қосып, осылай тез-тез араластырып жіберсек, өзі бізде өте әдемі крем болып шығатын болады. Бетін осылай пищевой немесе жай ғана салафанмен кремнің бетін жабыстырып, терезенің алдына қойып қоямыз. Кішкене креміміз су керек пирогымыз піскенше. Пирогымыз піскеннен кейін, кішкене осылай зубочисткамен 5-6 жерінен тесіп жібереміз де, үстінен жарты бокал сүтімізді құйып, осылайша менде пирогымның ортасы кішкене төмен болып қалыпты, себебі мен пирог толық піспей жатып, духовканы ашып қойдым, сондықтан мұздай ауа кіргендіктен осылай пирогымның ортасы кішкене төмен болып қалды. Лопатамен жай ғана бет жағып жібере салдым, ол ешнәрсе етпейді. Үстінен кремімізді саламыз, барлық жеріне бірдей текстеп жақ шығарымыз. Қарап тұрғандарыңызды менде кремнің арасында осындай қара-қара түйіршіктер пайда болған. Ол жаңада мен жақсылап араластырмағандықтың белгісі. Сондықтан тоқтаусыз астын қатты араластырып тұрыңыздар. Сонда біздің креміміздің асты ыдысқа жабыспайтын болады. Және де бетінен осындай кокосовый стружканы пайдаландым. Барлық шетіне әдемілеп сеуіп шықтым. Дәмі өте әдемі болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бірақ та осы кокосовый стружканы сеуіп болғаннан кейін холодильникке кемінде 3-4 сағатқа қойып қойыңыздар. Біздің креміміз жақсылап қатуы керек. Мен сіздерге видеоға түсіріп алу үшін түн болып кеткендіктен бірден кесіп сіздерге көрсеттім. Сондықтан менің кремім кішкене ағып кетті. Ешқандай қымбат сливкесі, жай ғана осылай үйде бар заттармен кез келген мерекелік дастарханға балаларыңыздың туған күніне дәл осы тортты жасап берсеңіздер болады. Өте әдемі, өте нәзік болып шығады.
Егерде сіздерге менің видеом ұнаған болса, лайк басып, комментария жазып, қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосып кетулеріңізді сұраймын. Және де өздеріңіздің достарыңызбен WhatsApp, Instagram желілерінде бөлісіп кетулеріңізді сұраймын. Сіздермен болған арайлым.